Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы конструкторлар және деструктор. Конструктордың инициализация тізімі, компоненттер кітапханасының классы, MFC кітапханасының кластары. Дәрістің мақсаты конструкторлар және деструкторларды компоненттер кітапханасының классын қарастыру. Объект өрістерін толтыру үшін оны инициализациялау кезінде init функциясын шақыруға мәжбүрміз. Құрама функциялар сілтемелі типті тұрақтылар мен айнымалылардың мәнін беруге мүмкіндік туғызбайды. Бұл функцияларды шақыру программаны күрделендіріп жібереді. C++ программалау тілінде объектіні құру кезінде оның өрістерін толтыру үшін және жою кезінде өрістерді босату үшін құрама функциялардан тұратын арнайы жабдықтар қарастырылған. Олар конструкторлар және деструкторлар деп аталады. Объектіні құру кезінде шақырылатын кластың құрама функциясы конструктор деп аталады. Көріну аймағында пайда болу кезінде new операторының көмегімен объект құрылғандықтан бұл жағдайда конструктор шақырылады. Конструктордың мынандай негізгі қасиеттері бар. Класта бірнеше конструктор болуы мүмкін. Әр конструктордың атауы класс атауымен сәйкес келеді. Конструкторлар қайта жүктелінуі және үнсіздік бойынша параметрлері болуы мүмкін. Екінші конструктордың қайтарылатын мәні болмайды. Үшінші конструктор кластың не жабық, не ашық, не қорғалған бөлігінде жариялануы мүмкін. Егер конструктор жабық бөлігінде жарияланса, онда бұл кластың объектілері достас функциялармен ғана берілуі мүмкін. Егер қорғалған бөлігінде жарияланса, онда бұл кластың объектілері туынды кластың достас функциялармен ғана берілуі мүмкін. Конструктор класс денесінің сыртында анықталуы мүмкін. Конструкторлар нақты есептер шығару үшін арналса да, олардың басқа функциялардан айырмашылығы аз. Сондықтан да оларды жүктеуге болады. Мысалы, төмендегі программа үш конструкторды анықтайды. Sample деген класс анықталған. Осы класта мынандай үнсіздік конструкторы бар, бір параметрлі және екі параметрлі конструктор бар. Бұл жерде бірінші үнсіздік конструктор қолданылады, екінші int-тің мәні 5 болатын бір параметрлі конструктор қолданылады және үшінші екі параметрлі 9 және 10-ға тең x пен y-тің мәндері конструктор қолданылады. Нәтижесінде экранда мынадай мәндер шығады. Үнсіздік бойынша 0-ден 0 және бір параметрлі мәні 5 болғандықтан параметрі x-ің да y-ің да 5-ке тең болады. Және екі параметрлі 9 бен 10 болғандықтан параметрлері x 9, y 10-ға тең болады. Екі өлшемді вектор класы анықталған, оны полярлы координаталар көмегімен инициализациялайық. Осы мысалды қарастыратын болсақ, вектор деген класы анықталады. Жерде x ро косинус фи, y ро синус фи қатен болады. Және мына жерде осы конструктор шақырылады. 1-ге тең, минус 1-да 0,5 параметрлері. Нәтижесінде 1-да 0 деген шығады және жаңағы косинус пен синусқа қойып есептеу арқылы
мынадай екінші мән шығарылады. Конструкторлар шақыру мынадай үш тәсілдік біреу арқылы жүзеге асады. Бірінші атауы объект. Екінші атауы объект тең болады атауы параметрлер. Үшінші атауы объект тең болады параметрлер. Мұндағы атауы деген класс атауы дегенді білдіреді. Екінші тәсіл айқын, ал үшінші тәсіл қысқартылған деп аталады. Бұл мысалда мың элементтен тұратын үш стек анықталған. Сонда конструктордың өрістері инициализациялауға арналған қосымша жабдығы бар. Бұл жабдық инициализация дізімі деп аталады. Әдетте құрама функцияларының мұндай жабдығы жоқ. Инициализация дізімі конструкторды анықтаудың басында орналасқан және конструктор прототипінен қос нүкте арқылы ажыратылады. Тағы да мынандай мысалды қарастыратын болсақ, жылжымалы нүктелі сандардың класы анықталады. Мұнда n деген элементтердің ең үлкен саны және жиынға нұсқаушы бар жерде. Инициализациялау тізімі мұнда n тең size дегенді білдіреді және p тең аға дегенді білдіреді. Инициализациялау тізімінің артықшылығы тұрақтылардың бастапқы мәндері мен сілтемелерді беруге мүмкіндік береді. Бұл жердегі мысалда мына көрсетілгендей меншіктеуді жазатын болсақ, бұл дұрыс емес болып шығады. Мұнда p 10-ға тең болып тұр. Мысалы, жақшы операциясын жүктеу көмегімен екі өлшемді жиынды инициализациялау тізімі және анықтау. Мұнда екі өлшемді жиын Томас деген класс және жиынның өлшемі берілген MN екі өлшемді болғандықтан бұл жерде Томас деген конструктор арқылы жиынға жады бөлеміз. Енді онда 15 өлшемді т жиыны құрылады, яғни 10 жол 15 бағаннан тұратын. Циклда оның элементтері анықталады, яғни жүзді жолдың номеріне көбейтіп, оған бағанның номерін қоссам, массивтің элементі осы формуламен анықталады. Сонда нәтижесінде мынадай массив элементтер шығады. Екі өлшемді массивтің элементтері, яғни жаңағы EG дегеніміз E 1-ге тең болғанда оны 100-ге көбейтеді. G деген баған бірінші баған, сонда 101 болады. Екінші бағандағы элемент 102 болады. Тағы сол сияқты. Осындай бағаны мен жолдарында бар. 10 жолдан 15 бағаннан тұратын массивтің элементтері экранға шығады. C++ тілінде объектілер жариялау кезінде меншіктеу операциясын қолдануға болады. Оң жағында бұрын анықталған объектінің атауы көрсетіледі. Мысалға, мына жерде point A 20.6, C тең A. C++ ережелері бойынша объект параметр көшірмесі құрылады. Сонымен қатар өрістерді көшіруді болжайды. Көшіру конструкторының сипатталуы класс атауы және тұрақты болатын болса, класс атауы жақшаның ішінде типінен беріледі параметрі. Объектілерді меншіктеу операциясының орындалуы кезінде объект көшірме өрістерін инициализациялау үшін арнайы көшіру конструктор шақырылады. Оның параметрлері анықталған кластың параметрлерінен тұрады.
мысалы автоматты түрде құрылатын көшіру конструкторын қолдану. Осы мысалдың программасын жазатымсақ, төменде child деген класс анықталады. Және аты мен жасы шығарылады бұл жерде. Print функциясы арқылы. Енді child самал 6 десек параметрлерін конструкторын аты сосын самал деп жасы 6 деп шығарады осы мәндерді қабылдап. Енді көшіру конструкторын шақыратын болсақ, бабаға көшіретін болсақ осы адағы мәндерді. Бұнда да тағы да аты самал жасы алды деп қайталанып көшіріледі. Нәтижесі не төменде көрсетілген. Бұл мысалда компилятор автомат түрде құрылады. А объектінің өрісі ВВ объектінің өрісіне өзгеріссіз көшіріледі. Көшіру кезінде өрістің құрамын өзгертетін көшіру конструкторының айқын анықталуы. Мысалын қарастырайық. Бұл жерде ном деген класс анықталып тұр. Инициализациялау конструктор шақырылады да. Ен 10-ға тең, яғни параметрін 10 деп алдық. Олай болса, оның өрісін шығарады. Сосын көшіру конструктор шақырылады. Нәтижесі мынадай болады. Объектіні жою алдында шақырылатын кластың құрама функциясы деструктор деп аталады. Деструктор мына жағдайларда шақырылады. Бірінші көріну аймағынан шығу кезінде, екінші динамикалық жадыда орналасқан объектілер үшін delete операциясының орындалуы кезінде, үшінші құрама функция ретінде. Класс бірнеше конструкторлардан тұрады. Барлық конструкторлардың атауы бірдей және класс атауымен сәйкес келеді. Деструкторды анықтау ережелерін келтірсек, бірінші кластың бір ғана деструкторы болады. Екінші деструктор атауы класс атауымен сәйкес келеді. Үшінші деструктордың аргументтері жоқ және қайтарылатын мәні болмайды. Егер деструкторды нақты анықтамаса, онда ол үнсіздік бойынша құрама функция ретінде анықталады және кластың ашық бөлігіне орналасады. Мысалы, объектісі бүтін сандар жиынында орналасқан элементтерде тұратын стек болып табылатын класты қарастырайық. Конструктор динамикалық жадыны алатындықтан, стекпен жұмысты аяқтағаннан кейін жадыны босататын деструктор қажет. Сонымен бүтін санды стектердің int_stack деген класы құрылған. Мұнда int_stack конструкторы бар және int_stack деструкторы бар. Мына жерде плюс-плюс операциясын қайта жүктеу және минус-минус операциясын жүктеу осыған байланысты программаның нәтижесінде, яғни стектен оқылады сандар. 10 элемент үнсіздік бойынша және сол элементтер экранға орналасады, шығарылып, стектен оқылып, экранға шығарылады. Сонда нәтижесінде мынандай элементтер шығады, 10 элементі және әрбір элементі жаңа жолдан орналасады.
Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.